Үкметтік емес ұйым мен қоғам бүгін қоғам белсенділері осындай тақырыпта өткен семинар-тренингте бас қосты. Негізгі мақсат азаматтардың қоғам арасындағы белсенділігін арттыру, көптеген түрлі жобаларды дайындау, халық алдында еркін форматта түрлі сауалнамалар жүргізу. Семинарға 30-ға жуық үкметтік емес ұйым қатысты. Шара барысында азаматтардың жұмыстарын жандандыру мәселелері мен жобаларды жасақтау құрылысы түсіндірілді. Сондай-ақ қатысушылар көкейде жүрген сауалдарын жолдады. Мамандардың айтуынша, алдағы уақытта мұндай игі бастама өзге де өңірлерде жалғасады. Мне кажется, это очень важно. Ендігі жаңағыдай сабақта жалғасын табатын болады. Жалпы бұл бір жоба 10 сабақтан тұрады. Яғни үкіметтік емес ұйым өкілдері бұл жобаға қатысып не алады деп мысалы сұрақ туындайды ғой. Бұл жерде жалпы үкіметтік емес ұйым дегеніміз не дегеннен басталып, қалай жобаларды жасақтау керек, қалай жобаны жазу керек, жаңағыдай фандрайзинг, краудфандинг бағыттарында қалай жұмыс жасау керектігі, және де жаңағы өзін өзі қалай әлеуметтік желіде ұстау керек, жаңағыдай дұрыс мақалаларды қалай жазу керектігі төңірегінде үлкен сабақтар өтетін болады. Тренингтің біздің алатын әсеріміз өте жақсы, жақсы жағдайда өтіп жатыр. Біз күні кеше ашылған үкіметтік емес ұйымдарымыз, біздің өзіміздің сұраныстарымыз, бұл инпо дегеніміз не, қалай банағы бизнеспен қоғаммен араласып жұмыс жасау керек, бұның бәрін үйретеді. Өте жақсы. Алда да осындай тағы да тренингтер болып, кішкене алға қарай жылжуымызға көмектескендеріңізге рахмет.